Саламатсыздар ма, сүйкімді ханшайымдар мен ханзадалар. Сабағымызды бастаймыз. Қазақ тілі 4-ші сынып, 28-ші сабақ, жай сөйлем мен құрмалас сөйлем. Подписацияны басуды ұмытпаймыз. Құрмалас сөйлемнің тыныс белгісін қойып жазамын. Сызба бойынша құрмалас сөйлем құраймын. 64-ші ату мақал-мәтелдерді оқып, жатқа жаз. Еңбек түбі береке, көптің түбі мереке. Жақсы адам елдің ырысы, жақсы жер жанның тынысы. Батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы. Құрмалас сөйлемнің құрамында жай сөйлемдерді сөйлем мүшелеріне талда. Еңбек түбі береке, еңбек түбі қандай? Береке. Береке анықтауыш. Не береке? Еңбек түбі. Еңбек түбі бастауыш. Жақсы адам елдің ырысы. Жақсы адам елдің несі? Ырысы. Ырысы бастауыш. Жақсы адам кімнің ырысы? Елдің ырысы. Елдің анықтауыш. Қандай адам елдің ырысы? Жақсы адам. Жақсы анықтауыш. Жақсы кім елдің ырысы? Адам бастауыш. Жаңбыр жауса жер ырысы. Жаңбыр жауса несі? Жер ырысы бастауыш. Не жауса жер ырысы? Жаңбыр жауса жаңбыр бастауыш. Жаңбыр не істесе жер ырысы? Жауса. Жауса баяндауыш. 65-ші ату мәтінді түсініп оқы. Бір топ бала іске жұмыла кірісіп, коньки тебетін мұзайдын жасап жатты. Олар алаңның қарын күреп тегістеді. Мұзайдын дайын болғаннан кейін балалар конькилерін аяқтарына байлап сырғанақ тебуге кірісті. Одан кейін екі топ құрып хоккей ойнамақшы болды. Құрмалас сөйлемдерді көшіріп, олардың жай сөйлемнен ерекшелігін түсіндіріңдер. Әңгімені ары қарай жалғастырыңдар. Ерекшелігі құрмалас сөйлемдер арасына үтір қойылып жазылады. Екі жай сөйлемнен құралады. 66-ші ату берілген сызба бойынша сөйлем құрап, оның жай сөйлем немесе құрмалас сөйлем екенін айтыңдар. Балалар, өткен сабақты еске түсіріп, мінекей тұрлаулы және тұрлаусыз мүшелердің суретін мен көрсеттім. Осыған қарай отырып, сөйлем құрап жасамыз. Бірінші, Тамирис бірінші келді. Сәкен көріп, көзі ауырды. Айжан екінші кірсе, ұстазы үшінші кірді. 67-ші ату сөйлемдердің тиісті белгісін қойып жазыңдар. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарының тіленбей. Жақсы адамға жау жоқ. Адал достық алтыннан қымбат. Еңбек адамның бағын ашады, спорт адамның әрін ашады. Сөйлемдердің қайсысы жай сөйлем, қайсысы құрмалас сөйлем екенін айт. Құрмалас сөйлемнің арасына қандай тыныс белгісі қояды? Құрмалас сөйлемнің арасына үтір белгісі қойылады. Бұндағы жай сөйлемдер: жақсы адамға жау жоқ, адал достық алтыннан қымбат. Басқалары құрмалас сөйлемдер. 68-ші ату сурет бойынша әңгіме құраңдар. Балалар, суретке қараймыз. Күнде Димаш ата мектептің ауласын сыпырады. Әдеттегідей серік мақтаншақ мінезіне салып, қолындағы ішіп келе жатқан соптың сыртын көшеге лақтырды. Асқар, сен білесің, мен де осындай үйді сыпырмай, кез келген затты тастай салам. Сен ше? Деп сұрады. Жоқ, мен бұндай әдепсіз қылық жасамаймын. Қайта мен үлкен кісілерді көрсем, көмектесіп құрметтеймін, деді. Осындай келеңсіз жағдайды көрсең, балалар, сендер не істер едіңдер? Өз ойларыңды айтыңдар. Осымен сабақ аяқталды. Комментарий жазуды ұмытпаймыз, балалар.